was in here, can't shine my eye. Жүрегім сағыныштан асығады, тынбай алып ұшқан. Сенсіз күндер мен үшін түнерген аспан. Қашан келесің маған күн аям, болайын көрі көзайым. Қуанам кездесе күнді ойлаған сайын. Сынақтың адамға берері көп. Өз басым сыннан өткен сайын пайым парасатым жоғарылап, сабырға келіп төзімге үйренем. Жаңа белеске қадам басып, жаңа өмірге бет бұрғым келеді. Ал сол өзгерістерді қазір бастау керек екеніне көзім жетті. Я, ертең де, бүрсігүн де емес. Дәл қазір. Қане, уақыттарың бітті. Тесттер тапсырыңдар. Міне қараш. Көрсетші, қасына жауап бермедім. Оның сұрақтың жауабы жоқ. Болыңдар тез. Тез отыр. Сау болыңыз, Жалымбек Бекенұлы. Сау болыңдар. Мүлдем күлкілі емес. Не болды, шошып кеттің бе? Кімнің көлігімен жүрсің? Көршімнен ұрлап кеттім. Көш қайдағын айтпа. Қайдағы жоқ сұрақтарды қоя бермеш. Әкемнің сыйлығы. Жүр кеттік. Әкемнің сыйлығы? Жүр дейм. Құтты болсын. Жалымбек Бекенұлының түрін көрсең ғой. Маған тестті жазып болмай жатып қайда бара жатырсың дегендей қарап, ал мен болсам оған. Сеті кешірші, анам хабарласып жатыр. Алло, анашым. Қызым. Біз емтиханнан шықтық. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы, қызым. Сен қашан қайтасың? Ештеңе де жақсы емес екен, даусыңыздан естіліп тұр ғой. Не болып қалды, айтыңызшы? Батареясы келіп кетті. Содан? Аптаның соңына дейін төлемесек. Үйден шығасыңдар деді. Ақшаның келесі айда болатынын айттыңыз ба? Я, айттым. Бірақ ол сендердің шаруаларың дейді. Қызым, тезірек үйге қайтшы. Міне келіп қалдым. Тек уайымдамаңыз. Не болды, Көзай? Бәріне шаршадым, Света. Білсең ғой қалай шаршағанымды. Неден? Пәтересі әбден қанымызды ішіп бітті. Не деп? Біз оған бір айдың ақшасын төле алмай қарызданып қалдық. Түсінесің ба, бір ай. Ал жалдағанымызға 5 жыл болды.
түк түсінбейтін адам. Уайымдамашы, көзайым. Не төлеңдер, не кетіңдер дейді. Не істеймін? Мен саған не істеу керектігін айттым емес пе? Білесің, олай істей алмайтынымды. Ондай жұмыс істеу сенің қолыңнан келеді. Барлығы да істеп жүр. Басқалардан кемсің ба? Жоқ. Міне, сондықтан да айтып отырмын. Болды, шешілді. Мен Аланмен сөйлесемін, ал ертеңнен бастап сен жұмысқа шығасың. Қолымнан келе ма, келмей ма, білмеймін. Қорқып тұрым. Қорқпашы. Мен саған көмектесемін. Рахмет, Света. Ұмытпа, мен саған әлі қарыздармын. Шеркеттік. Бәрі жақсы болады. Еркеш, қойшы деймін, тоқтат. Не болды? Қорқып кеттің ба тағы да? Иә, қорқтым, болды. Қой деймін. Дайында онда. Қорқат. Ал мынау қалай саған? Ерке, бұл ойыншық емес. Жылдамдығыңды азайт деймін, Ерке. Қорқат. Мені саған керек болсаң да. Көмектесіңдер. Ұста деймін. Тоқта дейді ғой. Ал мен қуып жету оңды. Света, тұра тұршы, уайымдап тұрым. Уайымдайтын несі бар? Тоқта, бір қаралайын. Бәрі жап жақсы. Несі жап жақсы? Сыртқы келбетіңді айтам. Бірақ анау, ерніңді ашық түске боямайтын өкініштақ. Оның не керегі бар? Біздің бастыққа сол маңыздырақ. Түсінесің ба, қонақтардың көзіне түсу үшін біз әдемі болып жүргенімізді қалайды. Жүр. Мен енді түсіне бастадым. Түсінетін несі бар? Әп-әдемі болып, боянып аласың, киініп аласың. Содан кейін әлгі ішіп алған қонақтар сенің мазаңды алады. Жекең тозады әрине, бірақ шыдау керек. Жүр. Сәлем, Алан. Кешкеніме, кешірім сұраймын. Көзайым, бізбен жұмыс істесе болады ма? Менің құрбым. Света, сен өзің жұмысыңды істей алмай жүріп, бүгін маған біреуді жұмыс қал деп тұрсың ба? Бұның жарамайды ғой. 20 минутқа кешіктім ғой. Сен мен тәртіпке қатал екенімді білесің. Кешігу, ерте қайту дегенге рұқсат жоқ. Бәрі уақытылы басталады, уақытылы аяқталады. Бірінші рет қана ғой. Бәрің солай айтасыңдар. Науғым. Бұл менің құрбым көзайым. Екеуміз бірге оқимыз, өзі мейірімді, ұқыпты, сыпайы, адал қыз. Маған да көмектеседі. Келбетің әдемі екен. Даяшы болуға жарап тұрсың. Өзіңді жақсылап көрсетсең, аламыз. Барыңдар. Рахмет. Сонда қанша? Не? Қанша деймін? Не қанша? Ой, мына күз суырған үшін қанша аласың деймін? Ол маңызды емес. Мен гүлдер тек қана суармайым. Олармен сөйлесем. Сөйлесем дейсің ба? Не дейді сонда олар?
оларға сөйлеудің қажеті жоқ. Олар айналасына қош үйсімен әсемдік сыйлайды. Ақмақтың жұмысы екен сен, шыны керек. Қолдан басқа ештеңе келмейді. Әркімдікі өзіне. Біз не? Сендердің алюкобондтарыңмен қысы бойы алысуымыз керек пе? Болат, түсіктамақ дайын. Есікті жабар жағынан. Ал, мен сендерге ақша бөлеймін. Маған сапалы құрал жабдықтар керек. Қайдан тапсырма болған тарымдар. Бұл сендердің проблемаларын. Бәтті. Қалай сапа? Жақсымын. Сендер ғаламтордағы дүкенді мақтағасын, әкелеріңе жаңа көйлекке тапсырыс бердім. Бірақ әлі жоқ. Соған ашуланып жатыр ма? О, жоға. Ана жұмыстарыңда бір құрылысқа қажетті сапалы заттардың орнына алюкобонд дейме, сонда бірден алып кетті. Түсінікті. Онда бүгін жұмыста үлкен дау болады екен ғой. Бір жеті маған дейтін болды. Сенің не қатысың бар оған? Апа, мен оның орын басар емессің бе? Балам, ең бастысы, сен оның ұлысың. Ұлы? Оны өзің айтыңыз. Бірден осы мені кінәлап шығады әйтеуір. Ал сен үндеме? Үндеме? Иә, үндеме. Ондай әке екінің бірінде жоқ. Султан, сен қандай бақытты жансың. Еркешті көрдің ба? Не күлесің? Негізі, ең бақытты адам ерке болады. Біреудің сүйікті ұлы. Сұлтан, қой дейм. Не апа, дұрыс емес пе? Әрине, дұрыс емес. Еркеш соңынан ерген жалғыз інің. Іздемейсің ба? Я, Ермахан. Мен сені түсіндім. Қазір болам. Ермахан? Жақсы. Ермаханға не керек? Сұлтан, кеттік. Сен неге маған жауап бермейсің? Сені міне маған орынсыз сұрақ қоясың. Немене Ермахан менің қал жағдайымды білгісі келіп, хабарласып тұр деп ойлайсың ба? Дағды ерке болам ба не? Аман ба өзі? Құдай сақтасын, аман! Дағды не білдіріп қойды екен? Мен қайдан білем? Қазір барғаннан кейін шешерміз. Сұлтан, кеттік. Мен оң жақпен келатырмын. Ол сол жақпен келатыр. Екеуміз бір-бірімізге қарсы келатырмыз. Бір кезде мен оған қарсы бет шығып, газды басқасам, ол тоқтамайды, маған қарай келатыр. Кешегішті басып, машинам айналдырып жіберді. Бір кезде орнына келіп түсті ғой машина. Түсінесің ба? Сұмдық екен. Көлік айдау саған гүл суару емес қой. Сен қазір менімен жүресің. Көлікке отыр. Анашым. Анашым. Қызым. Жылға беріңіз. Бәр жақсы. Ештеңен ойламыңыз. Ойламайын десем де болар емес. Маған бәрін тапсырыңыз. Екі тапсырыс пісіру керек қылым. Бәрі дайын, тек салмасын әзірлеу керек. Өзім бәрін істеймін.
Пойымдамаңыз. Егер аптаның соңына дейін 5 тапсырыс болса, пәтердің жарты ақшасын төлей аламыз. Сәл демалып алыңызшы. Ештеңен ойламаңыз. Онсыз да түнде жұмыстан шықтыңыз. Ұйқыңыз қанған жоқ. Киви қосуды ұмытпа қызым. Киви қосыңызшы деп еді. Абзал, балам, сен шыға тұр. Сен не, әкемнің көзіне де қарамайсың ба? Сұлтан. Қолыңды тигізуші болмам маған. Қосаңдар шейсендер. Міне, осы дұрыс Сұлтан. Оны бұрыннан ақылға келтіру керек еді. Осы жолы не білдірді? Осы жолы қорқынышты ештеңе болған жоқ бәке. Жай ғана қорқынышлардан қашты. Балалы әйелді басып кете жаздады. Жолдан өтіп бара жатқан қарт адамды қығуға шақ қалды. Бәрі аман ба өзі? Аман, аман. Рахмет, әреке. Мен өзім алып кете берейін. Көрсететін үйде көрсетейін мен бұған. А, бәке, бірақ бүгін ол... Түсінем. Әреке, ешкім естіген жоқ, ешкім көрген жоқ. Бәрі жақсы, аман есен. Айтпақшы, құтты болсын. Жақында немерелі болады дейді ғой. Бүкіл қала біледі. Әрине. Иә, бүкіл қала сыйлығын дайындап жатқан шығар. Бұдан басқа не армандауға болады? Бізде қазір сыйлық алуға болмайды. Бізде қазір заң қатал. Түсіндім. Ал жігіттер, тездетіп шыға тұрыңдар. Енді көзімді көрін жұма түсіндің бі? Жібер. Сен апамды ойладың бі? Жібер дедім, я қылқынып барам. Сен апамды ойладың бі деймін? Не, ағалымды көрсетейін дедің бі? Не, ұнамайдыр ма? Маған шынмен аға керек болған кезде қайда болдым, а? Не? Ендігі ара. Ерке бұлыңға қол дегісің, мойныңды бұрап алам. Апама қабарласу ұмытты ақымақ. Сен сізді білем. Уа! Қалай? Бағын әкеңді кездестірдім ол. Менің бірінші рет атымен атады. Ылғи кене деп айтушы еді. Не деді сонда? Абзал, сен менің балама жолай бермеші. Айтпесе шетелге жіберем деп айтты. Шаршатты бәрі. Айтатын ақылдары бітпейді. Онда дем алмаймыз ба? Шаршадық. Иә, біраз тынығы болайық. Бірақ бірінші үйге кіріп шығайық. Кеттік. Кеттік. А, балам деп айтты маған. Сұлтан, кешіктің ғой? Е, ақымағаным үшін. Тағы не істеп қойды? Соның қылықтарына шаршап кеттім. Сұлтан, сен оған қатты қатал болма. Қайткен менде әнің ғой? Жарайды аға. Бастаймыз ба? Болсақ. Қызым, не істеп отырсың? Міне менің анам да келді. Менің анам Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген медицина қызметкері. Қызым, қойш, түсірмеш мені. Жақсы анаш. Ұнайды деген таңбаны басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше. Қызым, мен ана өзіңнің парақшаңа салмаш. Неге?
Сіз сондай соғысыз. Ай, бетім ісіп кеткен, шашым ағарған. Аздап қана қой. Соңғы рет шашымды қашан боятқанымды да ұмытып қалдым. Әй, жарайды. Кел, екеуміз екі жақтап тез бітірерміз. Көмектесейін ба? Ал не болды? Бәр жақсы анашым, уайымдамаңыз. Сен тағы полицияға түскенсің ба? Иә, аздап қатты жүргізіп қойыппын көлікті. Олар осы мен бір қылмыскер сияқты ұстап алды. Білем мен сенің аздап дегеніңді. Анашым, қойыңыз шаршап тұрын, бастамаңызшы. Бар тамағыңды. Сосын ішем. Мұндай жаңалықты сіздің аузыңыздан естудің өзі бір ғанибет. Әрине, міндетті түрде. Рахмет. Ал Сұлтан, құтты болсын. Сенің жобаң тендер ұтыпты. Рахмет, әке. Қуанып тұрған жоқсың ғой. Жоқ, өте қуаныштым. Бірақ бұл енді үлкен еңбекті талап етеді. Бұл толығымен сенің мойныңда, егер шаман келмей жатса, ренжіме мен көмек түсе алмаймын. Түсіндің ғой? Түсіндім, әке. Алло, қымбаттым. Қалайсың, жаным? Бізді құттықтай берсек болады. Жобаларың бекітілді ме? Иә. Yeah. Құттықтаймын. Мен неге бара жатырмын? А сен үйде емессің бе? Мен саған барғалы жатсам? А сен маған келе жатырсың ба? Жоқ, мен үйдің жанындамын. Жақсы, қазір барам. Жарайды. Күтем. Айгерім. Сәлем, жаным. Құттықтаймын. Саған тосын сыйым бар. Мен тосын сыйдың аттайым. Бірақ сенің жақсы көрем. Олай болса бір минут. Кемеге қойсаң болады. Саған бәрі жарасады ғой. Сенің бүгін қандай жоспарың бар? Жоспары? Менде бүгін бір-ақ жоспар. Ол сен. Жаным, мен басқа нәрсе туралы айтып тұрмын. Та-дам! Оо. Қалай? Құтты болсын, әдемі. Күшті ма? Бүгін кешкі асқа мейрамханада екі адамға стилге тапсырыс беріп қойғам. Сенің жетістігіңді атап өтейік, е? Жан. Ау. Бүгін сенің жоспарыңды сол үшін сұрадым мен. Тағыда не мұнамай қалды? Мен мейрамханаға барғым келмейді. Үйде тыпыныш атап өткім келеді. Сұлтан, мен мына көйлекті 3 сағат таңдадым. Жаным, үйде атап өтейікші. Мен қазір барып шампан алып келемін. Сен бірдеңе жаза. Сен мені мазақтап тұрсың, е? Онда тұрған не бар? Мен тамақ пісіре алмаймын. Ұмытып қалдың ба? Жан, ғаламторда барлық жазу тұр. Тамақты қалай істеуге болады десең, барлығы шығар. Ештеңе де пісірмейін. Жан. Өзің пісір. Естідің ба? Жарайды. Не дейсің?
Жарайт дейм. Білмейм, қызым. Маған бұл ойын ұнамайды. Анашым, қазір түнде даяшыдан басқа қандай жұмысқа кіралым? Соншалықты қорқынышты емес қой. Ақшасын қолма қол береді. Білмейм, қызым, білмейм. Бірінші күн ол сынақ. Көрек күн алмаса, жаман болып бар жатса, жұмыс демейм. Өйде берем. Жарайт, қызым. Тек сен абай болшы. Қазір адамдар әртүрлі. Өзің қайсарсың, батылсың. Өйде берем. Жақсы. Айгерім. Жаным. Әйгерім, болды енді есіктеш. Әйгерім. Жарайды онда мен кеттім. Сөйлесің келсе хабарласарсың. Сүрткіштерді қойдық. Иә. Yeah. Динара ханымның айғайынан кейін есім шығып кетті ғой. Енді ол кісінің мінезін білесің ғой, және. Келді ғой деймін. Жүр. Жүр, жүр. Болады, болсаңшы енді дастарханға бармайсың ба? Молда кеп қалды. Қазір. Қазір. Ерке бұлан тұрды ма? Жоқ, ұйықтап жатыр әлі. Енді оятыңдаршы, қазір келем. Оятам, өзіңде болсаңшы. Қалыңыз қалай, аман есен жеттіңіз бе? Шүкір жақсы, аман есен жеттік. Апа, әкен қайда? Әкен қазір келеді. Сен барып ерке бұланды оятшы, дастарханға келіп, Құранға қол жайсын. Сізден сәл аңғайсыз болып болды, кешіріңіз. Ештеңе етпейді, асықсын сақтасын. Иә, әрине. Тамақтан алыңыз. Отағасын күтейік. Апасының баласы тұр енді. Сұлтан, кетші. Сүтіңді іштің бе, ерке бала? Тұрсам, аямайым. Тұр енді, еркелемей. Асында дастарханды күтіп отыр. Тұр енді. Еркеш, бол. Бір үлкен жоба бастайын деп жатыр едім. Соған дастархан жайған едім. Берекелі болсын. Рахмет. Айтсын. Бастай беріңіз.
ешкімді күтпейміз бе? Ешкімді күтпейміз. Менің әкешімді күтеміз. Үлкен кісілер, олар асықпай келер. Менің жиналысым бар. Бастай беріңіз. Күте тұрайық. Асығыс жоқ. Е, Болат, сен сәл шыдамдылық танытсаңшы. Жүргізушіні жібердім, балалар да түссін. Алло, е. Жақсы. Кешіріңіз. Мен қазір келем. Қайырлы таң, төсек неге жиналмаған? Кешіріңізші, жаңа ғана тұрған едім. Тез жина. Әскерде болдың-ау деймін. Болат. Бәсе, көрініп тұр. Ал енді жата ғой. Әлия, сосын маған кіріп кетіңізші, сөйлесу керек. Жақсы, міндетті түрде. Қолыңыз жеңіл екен. Жеңіл болмағанда ше. Осымен айналысқаныма 20 жыл болды. Иә, ал мен енді 20-ға толам. Қалайсыңдар? Сәлеметсіз Динара өтегеніңізі. Аналар несі? Есіктерін жаппай ма шай ішетініңіз? Кешіріңіз. Ендігәрі бұл жерде шай ішпесін, үйлеріне өнішсін. Түсінікті. Бұл жерде жұмыс істеу керек. Кешіріңіз. Адамдарың бар ма? Иә, Селіс адвокатсыға келді. Жақсы. Не отырсың мынау? Кәне жұмыстарыңа кірісіңдер. Жұмысқа келмей жатып. Осы екеуінің ақ өмірі көңілдері толмай жүреді екен. Бай-бай болған сайын қалтырауық келеді деген рас екен ғой. Динара өтеген қызының жаңадан сатып алған сөмкесін көрдіңдер ме? Сол сөмкені 600 мың теңгеге сатып алды. Ал керек болса, оған қарағанда менің көк базардан алған 10 мың теңгелік көк сумкам әдемі көрінетін сияқты ғой. Қойшы ана сумкені 10 мың теңге алырсың бе? Иә. Ой, Әселі, сәлематсыз ба? Ой, сәлеметсіз бе. Рахмет. Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Әдеттегідей, қол пырып жүрсіз. Біздің қыздардың жұмысы ұнады ма? Өте керемет. Бізге жиі келіп тұрыңыз шаға. Әрине, келуге тырысамын. Рахмет. Айда жұмысыңды жалғастыр. Иә, бұл оңай емес. Иә, қазір уақыт сондай. Бюджет шамамен 2 есеге қысқарды. Шетелден келетін дәрі-дәрмек 3 есе қымбаттады. Ал біз мұнда штатты қысқартумен айналысып отырмыз. Түсінем. Әлия, сен мұна тізімді қарап көрші. Кімді қысқарту керек, кімді қосу керек дегендей. Алло, сосын қабарласыңыз.
Жақсы. Бірақ өте қиын шаруа. Жоқ, Әлия, сіз бұл жерде бұрыннан жұмыс істеп келе жатсыз. Барлығын білесіз, танисыз. Көрейін. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Төрлетіңіздер. Сәлеметсіздер. Сәне. Сәлеметсіздер. Алан. Қалайсыз? Жақсы. Отыр, отыр. Е, қалайсыздер. Жаңадан келгеніз бе? Е. Әдемі екен. Бізге жіберші тапсырысасын. Жәрі? Айтсаңыз болды. Күтем. Көзайым. Бер кетші. Ана адамдарды көрдің ғой? Иә. Бар да тапсырсам. Жақсылап қызмет көрсет. Жиі келетін қонақтар. Бар. Алло. Иә, мен тыңдап тұрмын сізді. Иә, иә, естіп тұрмын сізді. Өз-өзіме сене алар емеспін. Көп-көп рахмет сізге. Иә. Сәлеметсіздер ме? Пай, пай, пай. Не деген әдемі қыз, е? Неге тапсырыс бересіздер? Кел жаныма отыр, сосын айтам. Кешіріңіз, бізге болмайды. Неге тапсырыс бересіздер? Онда әдеттегідей. Кешіріңіз, бүгін жұмысқа бірінші күн шығып тұрған еді. Бірінші күнде, екінші күнде маған бәрібір. Ылғи не тапсырыс береміз, соны алып кел. Түсіндің бе? Жаконда. Менің атым Көзайым. Жаконда. Света, ана жігіттер әдеттегі де алып келді. Түсінбен не апарам? А, ол ерке бұлан ғой. Өзгермейді. Мен өзің тапсырыс апара берейін. А, сен ойында ма? Алын оларын тапсырыстарын өзің апар деді. Түсінікті. Жүр, мен саған үйретейін. Қара, әдетте Еркебұлан мынаны тапсырыс береді. Ал, тапсырыс алып келгенше, бауырым, бірінші тілегімді айтайын. Ең бастысы жұмысың өрлей берсін. Ауырма. Иә, иә. Өрлей берсін жұмысың бір. Жігіттер, бірге. Жаса! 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 Жүр, білейік. Білейім кемейді. Мен білесем бола ма? Білей бір. Манар кеттік. Жүр. Білет, байқа. Кет қау жүмесін. Кел, бауырым. Рахмет. Қазір қалған тапсырысты алып келіп берем. Үстіңгі түймеңді ағытшы. Түсінбедім. Рахмет айтайын деген ғой. Керек емес, рахмет. Ананы қараңыз, не болып жатқан?
Балдыңыз ба? Эй, көзайым не болды саған? Көзайым! Көзайым, тоқта! Не болды саған? Кешірші мені, Светер. Мен сені ұятқа қалдырдым, бірақ басқа мамам қалған жоқ, мен намысыма тиді. Сен де қызықсың. Не деді ол соншалықты? Жоғарғы түймеңді ағыт деді. Кімге? Кімге, кімге? Маған! Ағыта салмадың ба енді? Не айтсаң да, ешқашан ондайға бармайым. Сен не бүлдіргеніңді білесің ба? Мен сені жұмысқа тұрғызу үшін алаңға жалынып жүрсем, енді мені де жұмыстан шығарады, соны сен білесің ба? Света, кешірші, мен кінәлімін. Шектен шықтың сен, көзайым. Енді қайтсе де сенің артыңнан жүріп, аңдып жүріп өшін алады. Аңдып көрсін алдымен. Сен не істей аласың оған? Ол байдың баласы. Не істесе де өзі біледі. Кешір, Света, маған кету керек. Кетсен, кете берші. Света! Ереке, кешіріңіз. Ол бірақ қашып кетті. Қайтар оны. Ол бүгін бірінші күн ғана жұмыс жасап жүр. Мен оның телефон нөмірін де білмеймін. Таптың ғой бір жерден әйтеуір. Қайдан? Я, оны Света алып келген. Света! Құрбың ба? Мен сізден кешірім сұрайын деп едім. Құрбың ба деп сұрадым мен. Я. Қысқасы, бүгін менің досымның туған күні. Сондықтан мен бұл күнді бұзғым келмейді. Бірақ ертең ол осы жерде болатын болсын. Түсінікті ма? Түсіндік. Міне осы дұрыс. Ереке, бүгінгі дастархан бүгін сіздер үшін тегін. Біздің атымыздан сыйлығымыз болсын. Кешіріңіздер. Қашан бересің маған күн айын.